Мен оны өзім таңдап алғам. Келе ғой, саршұнағым менің, келе ғой. Би билейді, әртүрлі ойындарды біледі. Екеуміз күніге ойнаймыз. Ей, таста деймін ана таяқты, таста, таста деймін ана таяқты. Фу, фу, таста, фу, таста деймін. Келе фу, ғой, кел. Таста дедім ана таяқты. Келе ғой, кел, келе, кел, ма, ма. Мә, менде де осындай итім болса ғой. Келе ғой. Бұл менің нағыз досым, айналайын менің. Мен де негізінде ата анамнан осындай ит сұрағам, бірақ өзің көріп тұрсың, иттің орнында ініммен бірге көшеде ойнап жүрмін. Ма, таяқ, оппа, ала ғой, бар, келе ғой, мен соршына, кел, келе ғой, мен соршына. Таста дедім ғой ана таяқты, таста. Қолың бәрі, бет аузың бәрі кір болды ғой, таста деймін.